Оңтүстік Қазақстан облысында бір аптаның ішінде екінші адам қырым қанды безгегіне шалдықты, ал жыл басынан бері бұл 4-ші жағдай. Мамандардың айтуынша Ордабасы ауданы Шұбарсу ауылының 14 жастағы тұрғыны кене шаққан. Алайда ол денесіндегі зиянкесті қолмен жұлып алып таста, бұл туралы ересектерге айтпай жүре берген көрінеді. Арада бірнеше күн өткеннен кейін жеткіншек ауруханаға түсті, кейіннен оның қырым қанды безгегін жұқтырғаны анықталды. Бүгінде жағдайы қалыпты. Бүгінгі таңға аурудың анализдерінде жаңағы қырым қанды қызбасына оң нәтиже берген. Бүгінгі таңға жаңағы қалалық жұқпалы аурулар ауруханасында жатыр. Қазіргі жағдайы қанағаттанарлық, барлық емдік шаралар жүргізілуде. Қарым қатынастағылардың бәрі бақылауға алынған. Зиянкестерді залалсыздандыру жұмыстарының алғашқы кезеңі маусым айында аяқталыпты, енді тамыз айының 15-нен кейін бұл жұмыстардың екінші маусымы басталмақшы.